Представление спортсмена. Out of the blue corner. She's 34. Her height 155 centimeters tall. Official weight 52.2. Спортсменке 30 лет. Рост ее 155 сантиметров. Официальный вес 52,2 килограмма. Her pro record 14 wins and 11 defeats. У нее 14 побед при 11 поражениях. Represent to Curitiba, Brazil. Ladies and gentlemen, Edna Oliveira! Внимание, ее соперница, красный угол клетки. Спортсменке 30 лет. Рост ее 159 сантиметров. Официальный вес 52,2 килограмма. Она действующая чемпионка лиги «Октагон» в минимальном весе с абсолютным профессиональным рекордом в 6 побед. Представляет команду «Триумф Файтс», город Алматы, Казахстан. Дамы и господа, встречайте Аян Турси! Мы желаем спортсменкам удачи. У вас будет 3 раунда по 5 минут. Ваш рефери в клетке Тилек Бапанов. Fighters, you're professionals, okay? You know the rule, okay? Listen to my comments, okay? Don't touch a cage, don't touch a good man, okay? Good luck. Тілек Бапановтың нұсқамаларын алдық. Эдна Оливейра, Бразилия, көкбұрышта, қызылбұрышта Аян Тұрсын. Бұрын соңда жеңілмеген спортшы Эдна Оливейра үшін бүгін жақсы бір сынақ болмақ. Тұрсын үшін де болуы мүмкін, әбден мүмкін. Бүгін біз бұған көзіміз жетті. Күтпеген жерден ұтылып қала жаздаған, ұтылып қалған спортшылар бар. Сондықтан да, кім біледі? Да, нельзя никого недооценивать. Да, все-таки казалось бы, да? Иә. Екеуі де көбінесе аяқта тұрып айқасуға ден қоятын спортшылар. Тұрсын өз мәнерінде аяқтың ұшында жеңіл қимылдап қазір қашықтықтан соққы жаудырумен айналса да, ал Эдна Оливейра бізге не көрсетеді екен? Да, все-таки Эдна — это вот такое классическое представление профи-бойца, который не задерживается долго в любителях, сразу же учится по ходу выступлений своих в ММА. А Аян Тұрсын же все, что можно в любителях, прошла с огромной базой. А Лидежер, Дюге Волок. Да, можно сказать, совмещает выступление в ММА и выступление по рукопашному бою. Тем не менее, абсолютно разные подходы, но оба действующие, оба действенные, скажем так, оба имеют свое значение. Я қашықтықтан әзірше аяқтың ұшында жеңіл-жеңіл қимылдаған арқасында қазір ұстатпай жүр өзін. Оливейра бұндай қарсыластарға үйренбей. Алғашқы бой клинч. Клинчке беріп қойды. Я қазір бұл жерде клинч жасауға мүмкіншілікті қарсыласына. Ал көрейік, Оливейра партерге бәлкім жекпе-жекті жеткізіп барып сол жерде бір шаруа тындыруға тырысатын шығар. Әлде аяқтан жоқ. Иә, былай тұрып тейкдаун жасау қиын. Не денеден аяқ тастау керек бұл жерде, иә. Позиция алмасты, көрейік. Попытается, по всей видимости, перевести бой в партер. Оливейра. Иә, бұл тұста қазір Аян өзі шабуыл жасап көреді ме екен? Тейкдаун жасауға мұршасы бар ма? Иә, мына тұста енді қиын болады. Қолдарына назар аударыңыздар. Оливейра бір қолды қолтықтың астынан салып алған, сондықтан кеудеден асыра лақтырмаса торға тіреп тұрып тейкдаун жасалынбайды мына жерден. Не болмаса аяқтан шалып алуға болады. Іштен орап алып, сырттан орап алып Оливейра аяқта тұрып айқасудың түкке қажеті жоқ екенін түсінген сияқты. Жекпе-жектің алғашқы 1-2 минутында міне енді бағын дәл осы клинчтен іздеп көреді. Тындырып жатқан шаруасы көп емес әзірше. Да, пока что действий мало, и Тілек Бапанов принимает самое верное решение в этой ситуации и возвращает бойцов в центр октагона. Иә, қаншама тер төгіп клинч жасаған Оливейраның еңбегі зая кетті. О, слева здесь попадает Аян левым хуком, но дальше не развивает свою атаку, к сожалению.
Аян қатты жақындамайды. Біледі өткеніз. Навстречу справа. Жақындай кетсе. Бірден клинштесе. Эдна Оливейра. Сондықтан. Оңды солды жүріп отырып, осылай соққылармен қарсы алып. Қашықтықтан соққы жаудыру керек. Болмады. Бұған дейін бэкфист жасап пәлегі қалған, естеріңізде болар. Бэкфист жасайым деп қарсыласын клинчке жіберіп қойды. О, міне. И слева здесь уже отвечает сама Оливейра левым хуком. Я Эднаның начали шабулдарын бірі. Это уже было слишком открыто. Я бұнда шабулдармен таңғалдыру қиын болады. Алло, а я тұрсын белсенді шабулдарға. У нас минута до окончания первого раунда. С небольшим преимуществом, наверное, все-таки отдал бы предпочтением в этом раунде Аян Турсон. Не тағы қарсыласының шабуылдарын күтіп жүр. Бірақ қарымта шабуылдар жоқ тағы да. Бұл әуесқой спортта көп жұдырықтасудың да салдары шығар. Жанып қарасаң. О! Міне, жеткізе алды соққына. Ол жоғары ұстау керек деп қазір бапкерлері де айтып отыр. Әсіресе алдыңғы қолға қатысты айтылып жатқан болу керек. Да, здесь лоу-киком угрожает Оливейра. Оливейра жылдан бұл жетпейден, шыны керек. Міне, қазір. Тейкдаун. Тейкдаун бірден. Партерде соққы жаудырып, қазір раундты ұрлап алуға болады. Тейкдаун. Арқасында Аян бұл раундты алып кеткен сия. Все готово к началу второго раунда. Друг другу пристрелялись, присмотрелись спортсменки после окончания первых пяти минут. Бір-бірмен танысты, енді міне шынмен де білек сыбана іске кірісуге болады. Бұны ең алдымен Эдна түсінеді. Эднаның бойы сай аласа қарсыласына қарағанда. Бұндай да Аянның жекпе-жектерінде сирек кездесті де. Обычно она в этой позиции находится. Иә, бұл жолы міне. Сәлде болса басымдылық бар бұл тұста. Ну, есть, конечно же, пробелы в боксе. У Эдны Оливейры. Очень такие размашистые, я бы сказал, даже корявые удары. Нет, казар. Из Бразилии. А я нын... Ким ударом гайдал его станция. А я хочу на ему дай васта, да? Здесь, ну, неплотный удар. Был от Аян. Аян нын ой, ну, и накпет, казар. Брсеттеде Оливейра. Окей, сынче. Уз мәнерінде жұдырып тасылыр барынша. На скорости быстрее Аян расстреливает уже на средней и дальней дистанции. Осталось только лишь теперь подобрать нужный момент, нужный тайминг для своей комбинации. Я толықтай октагонның ортасында ұстап тұр қазір. Қарсыласын торға жақындамайды. Тактикалық тұрдан бұл өте дұрыс шешім. Барынша тордан аулақ болу керек. Алғашқы раундта неге тордан аулақ болу керек екенін көрдіңіз. Это пошла вперед, это понимает, что нужно дальше. Прессинговать, более агрессивно работать, иначе... Альдерайда тәуекелшіл, а? Эдна Оливейра. Он понимает, что на классе не вывезет этот поединок. Не сбивает по скорости. Но очень разнообразные атаки у Эдны Оливейры. Разрывает дистанцию, справа попадает. Тут одиночные удары, конечно же, меня не совсем радуют, наверное. Нужно добавить еще несколько серий в этой комбинации. Слишком осторожничает Аян Турсон. Я шынымен де тымсақ. Тіпті бірінші раундта одан белсенді болған, одан батыл қимылдаған сияқты болып көрінді. Қазір мына раундта шынымен де сақ. Тек қана қарсыласының шабуылдарын күтеді. Сондай бір контрпанчер мәнерін таңдаған сияқты. Тым алыста. Я причем понимаю, что лучше уровни намного выше, даже не на одну голову, на две головы Аян Турсон, но... Может только лишь на боксе, мне кажется, перестрелять свою оппонентку Аян Турсон. Ну,
қарсыласты өзіне қарай шығарып алмақшы, мен жұлқып қояды. Эдна Оливейра өзіне қарсы жүрген кезде артқа қадам басып бірден қайтып орылады. Ну, пока что не намека на борьбу за эти минуты второго раунда. Екі минуттай уақыт бар алды, сондықтан қазір тейкдаун жасалдың қажет жоқ. Тейкдаун жасы онда партерді күресуге тура келеді. Теряет равновесие после хайкика. Эдна Оливейра. Тиде. Соққы бұл маған тағы да қайталап өтейін, бір әуесқой спорттағы мәнерді еске салып отыр. Барымызға белгілі жекпе-жек сайысы бар. Қоян қолтық ұрыс деп атайды кейде. Міне дәл осы стилде қазір, байқасаң, Аян Тұрсын жұдырықтасып жүр. Аяқта ширақ қимылы және бір-бір соққылардан ғана тұрады шабылда. Вот дальше необходимо развивать эту атаку. Я, соло. Смысла нет в том, что она справа попадает, но при этом нету развития дальнейшего. Но я бы не стал, знаешь, вот так, осторожничать против Эдны. Вроде как прочувствовал, Аян понимает, на что способна ее соперница. Но и все опасности вроде как нейтрализовала уже в первом раунде. Нет, четвертый сокс. Я шанминда хорошо. Справа. Жесткое, точное попадание. Оверхенд. Захватывает ногу. Мойн давай хаугерек. Шейзи в захвате. Времени в целом должно хватить, если Оливейра поторопится. Я алды қолды. Ең алдымен. Нет, вырывается захват. Аян Тұрсын. Өзі ғанта шабуға көшті. Міне осы жерден аяқтан әліп алуға болар. Аяқтан шалқылатуға болар. Необходимо Тұрсын довести все-таки попытку тейкдауна до логического завершения. Ну или же просто оформить контроль у сетки октагоном за эти последние 20 секунд второго раунда. Так, дал домой. Уақыт тапшы енді, бұл жерде қылқындыру әдісін жасау қиын болады. Жарқа секіріп көреді мүмкін соңғы секундта. Мойынды не мақсатпен алды? Эдна Оливейра. И раунд завершен. Внимание, третий. Заключительный раунд. Соңғы раунд. Эдна Оливейра тәуекелеті өрек енді. Аян Тұрсын өзі қарқынды көтере қоймас. Оливейраның шабуылдарына қарап бейімделе бастайды. Бұл жерде енді жекпе-жектің қарқыны көбінесе дәл осы бразилиялық спортшыға байланысты. Міне атылды ала. Побежал на свой соперницу просто. Тәуекел етуге дайын екенін көрсетіп отыр. Эдна Оливейра. Бірақ бұған Аян Тұрсын көнбейді. Сақтық танытып, өзінің стилін ұстанып жүр әлі де. Ең бір аз соққы жасалынған жекпе-жектердің бірі шығады әлі турнир барысында. Это за исключением поединка Шумрата Калилова. Где, кажется, всего лишь два удара было. Один из них головой по канвасу. Міне, осы жерде қарымта шабуыл неге жасамас? Міне, тамаша. О, тиді. Олар қиын, бірақ ары қарай шабуылын жалғастырған жоқ. Оливер әрине қазір тәуекелетеді. Енді шынымен де Джинский жиду очень гельген спортчик Энгорн-Тре. Рекорд на Рамастан. Продолжает давить, несмотря на то, что пропускает удары навстречу, но тем не менее ищет возможности. Аян пока что не надо выстреливать справа здесь. А сам мне шабель. Не разрывает дистанцию сразу же. Оверхенд. Корп Калдовул стап. Эдна Оливейра. Здесь нужная была подсказка Татабая жалова. Дер кезінде нұсқама беріп отыр. Міне дәл осындай сәттерде қарымта шабуыл жасауға болады. Қарсылас шабуыл жасады, бір орында тұрып қалды, ашылып қалды. Оливейра тағы да жеткізе алды соққысын. Міне. Ну вот, казалось бы, нужно дальше довести дело до конца. Аян разрывает дистанцию и снова выходит. Снова приходится этот
создавать этот момент заново. Вот. Оливейра. Хапа Галган Джок. И нашла все-таки свою возможность попытаться здесь перевести и в партере поискать. Тарда Солгатилик. Тарда Солгатилик. Бранчаран Тардай. Бэквис Часенди в Кашвасен. Ахасна Шарвалда. Дальким. Харсласты алының ортасын алып шыққан дұрыс болатынша. Егер. Ал қазір аяқ тілді. Бірақ аян қазір торды ұстап алды. Байқадыңыздар ма? Дәл осы. Да, Тілек Опанов отсюда не видно, поэтому. Әдістің арқасында тейкдауннан қорғанып қалған сияқты. Эдна Оливейра что-то говорит, но Тілек Опанов. Все равно не разнимает. Дземен қазір соққа ауыртиды. Иә. Нарушает правила здесь Эдна. Yeah. Эдна Оливейра. И видите, сами соха. Аргара жик-пежик, ты жалко стратегию тенемис. Хуй вах, калган жок. Бунда жарда винда. Хорт на лешара тунда. Слушай. Но контест полумутин тепта. А за харек мне? Зимин жасал на соха. Иә. Оливейраның өзінің реакциясынан да білуге болады. Иә, аян тұрсын жалғастыруға дайын. Жекпе-жекті. Енді қыза түсетін сияқты. Иә, арена тұрсынды алға итермелеп отыр қазір. Бір жарым минут уақытымыз бар. Последние минуты. Последние секунды, я бы сказал. Эмоциях были. Ой, там Аша. Захвате. Ал Эдна Оливейра. Аяқпен қазір қарсыласын орап алуға тырысу керек. Ең алдымен қоқындырамын десе, мына жерден шаруа тындырылмайды ешқандай. Екінші қолмен көмектесу керек. Бұл ұста, я, қазір бас шығарады. Тұрсын. Да, бюросы захвата. Ашық гард. Ал керек. Опасно, конечно же. Оливейраның жужитсуына бір баға беріп көрейік. Дәл осы позицияда не бітіреді екен. Эдна. Гард ташуға тырысу керек енді барынша. Аян тұрсын. Қарсыласының тым болмағанда бір аяғын басып алып. Міне сол кезде қауіп сейілек. Қазір мына тұста Эдна Оливейрада не күту керек екенін білмеймін. Сол себепті көріңіздер ме, міне аян тұрсын тәуекел етпей қарсыласының кеудесіне міне басымен тіреліп алып әдейі былай күресуге еш мүмкіншілік бермей жатыр. Бұндай тактика үшін қазір рефери аяққа тұрғызып жіберуді ықтимал, өйткені ешқандай да белсенділік жоқ партерде. Былайша айтқанда аян тұрсын қазір саналы түрде уақыт созды. Иә, өйткені партерде өте қауіпті. Эдна Оливейра міне қазір соңғы соңғы секундтары Оливейраның үлгермейтінін біледі және бірден аян тұрсын міне соңғы секундтарда шабуылға ұмтылды және раундты ұрлап алды. Жұлып алды десек те болады. Болды. Жекпе-жек аяқталды. Төрешілердің шешімін күтеміз. Бұл жекпе-жекте де жеңімпаз кім екені шамамен өзіңізге түсініп отырсыздар, құрметті көрермен. Этот поединок продлился все три раунда. По итогам боя единогласным решением судей unanimous decision of the judges. Победу одержала Аян Тур!